Халықпен бірге Аманат партиясының Қарағанды облыстық филиалында Қарағанды облысы әкімі Ермағанбет Бөлекбаевтың қатысуымен депутаттық фракцияның отырысы өтті. Күн тәртібінде партияның сайлауалды бағдарламасын іске асыру бойынша жол картасын орындау және ықтимал тәуекелдер туралы айтылды. Ағымдағы жылдың қаңтар-қазан айларында Қарағанды облысы бойынша сайлауалды бағдарламаның орындалуына талдау жоспарланған 156 іс-шараның ағымдағы жылы 50 яғни 33% орындалған 76% 76 іс-шара 48% орындалу сатысында 30 яғни 19% әлі аяқталмағанын көрсетті. Сайлауалды бағдарламада берілген мемлекет басшысының тапсырмаларын орындау үшін жергілікті атқарушы органдарға азаматтардың өмір сүру сапасын жақсартуға және әл-ауқатын арттыруға бағытталған негізгі басымдықтар айқындалды. Жол картасы бойынша 120 іс-шара 2023-2027 жылдарға 1,2 триллион теңге сомаға жоспарланған. Туризм саласында 1,1 миллиард теңге сомаға 5 жоба іске асырылды. Облысымызға 144 мың турист келді. Бұл өткен жылдан 23% артық. Нөмірлік қор 12 мың орынды құрады және жылдың жоспарымызға орындап отырмыз. 1 қарашаға 4,5 миллиард теңгеге 935 грант пен микрокредит немесе сайлау алдындағы бағдарлама жоспарының 157% берілді. 29,5 миллиард теңге инвестиция сомасына 1300-ге жуық шағын және орта бизнес жобаларын қаржылай қолдау шараларымен қамтылды. 4000-нан астам ісін жаңа бастаған кәсіпкерлерді кәсіпкерлік негіздерінде оқытуға немесе сайлау алдындағы бағдарлама жоспарынан 2,5 есе артық бағытталды. Мектепке дейінгі білім беруді 7 ұйым ашу және жұмыс істеп тұрған жеке меншік ұйымдарды 1379 орынға кеңейту есебінен балаларды қамту ұлғайтылды. Апатты мектептер мәселелерін шешу үшін облыстық бюджет есебінен Қарқаралы ауданының Талды ауылында және Бұқаржыра ауданының Атамекен ауылында 350 орындық екі жаңа мектеп салынды да. Облыстық мәслихат депутаттары жобаларға бекітуге сәйкес жол картасы индикаторларының іске асырылуын тұрақты бақылауда ұстайды. Азаматтардың сенімі ең алдымен жауапкершілік, саяси моральдық міндет, өмір сүру сапасын арттыру, қоғамда шоғырландыру, аймақ пен елдің тұрақты үдемелі дамуы үшін бәрін жасау. 40 мәдениет объектісінде жөндеу жұмыстары аяқталды. Үштөбе ауылында құрылысы келесі жылы аяқталатын клуб салынуда. Екі ірі спорт нысандарының құрылысы жүргізілуде, оның ішінде Топар кентіндегі ДСК және Қарқаралы қаласындағы стадион. Тұрғын үй құрылысын коммуникациялар мен инфрақұрылымды ең алдымен сумен жабдықтау, су бұру елді мекендерді газдандыру және көлікке қол жетімділікті дамыту бойынша шаралар кешенін іске асырылуда. Бірқатар міндеттерді шешу қажет. Бұл азаматтардың тұрғын үй жағдайларын жақсартуға және олардың ұтқырлығы арттыруға мүмкіндік беріп қана қоймай, өңірдің экономикалық дамуына серпін береді. Сайлаушылардан жазалардың едәуір саны экология мәселелерімен байланысты. Сондықтан жол картасында экологиялық әл-ауқат көрсетілген және зиянды қарындылар таза су, қалдықтар мен полигондар мәселелерін түбегейлі шешу қажет. Мәслихат депутаттары жол картасының іске асырылуына, оның ішінде қаржыландыру бөлігінде тұрақты бақылау жүргізуге тиіс. Жалпы мемлекет басшысының сайлау алдындағы бағдарламада айтылған тапсырмалары орындалады. Халықтың әл-ауқатын арттыруға бағытталған жүйелі жұмыс жүргізілуде. Депутаттармен бірлесіп қойылған міндеттерді іске асыру бойынша жұмысты жалғастырамыз деп қорытындылады өңір басшысы. Отырыстың тағы бір мәселесі Қазақстанның тарихи және табиғи мұрасы вандализмнен қорғау болды. Қазір жастардың бастамасымен, қоғам белсенділерінің бастамасымен петиция жарияланды вандализмге қарсы заң жобасын қолдау туралы. Бір осы екі күннің ішінде 11 мың астам қол қойылды қолдау бойынша. Жыл басынан бері Қазақстанда вандализм үшін жаза күшейтілді. Сонымен қатар мемлекеттік және құқық қорғау органдары вандализмге қарсы күресті тиісті деңгейде жүргізбейді. Жұртшылықтың назарын осы мәселеге аудару мақсатында ағымдағы жылдың 20 қазанында жастар рухы жастар қанаты Қазақстанның тарихи мәдени және табиғи мұрасын вандализмнен сақтау бағытталған ауқымды республикалық акцияны бастады. Жандос Бақытұлы, Мейіржан Жұмамұратов, Наталья Зайц, 5 арна.